Бүгінгі саудада доллар 4 теңгеге арзандады, ал әлемдік мұнай бағасы керісінше көтеріліп жатыр. Жаханда қаралтын құны қымбаттағанда теңге позициясы неге күшеймед? Ал ұлттық валюта құбылмалы фазаға кірген тұста. Экономистер қандай болжам айтып отыр? Сан сауалға сарапшы Айбар Олжай пікір білдірді. Соңғы уақытта Қазақстан қор биржасында мемлекеттің бюджет қажеттіліктері үшін ұлттық қордан долларды конверттеудің кете бастауы өзінің коррекциясын енгізді. Негізі бізде теңгенің мұнайдың қазіргі бағасына шаққандағы әділетті құны сол 480 деңгейде еді. Сол өзінің құнына қайтып келді. Неге бұған дейін теңге кішкене теңге курсы жоғары болды деген келсек, ол енді ұлттық қордан бюджетке Қазақстан қор биржасында долларды сату, яғни теңгеге айырбастап бюджетке жіберу процесі жүреді. Қазір ол қысқарды. Бірақ күзге таман тағы да осы үрдіс жалғасуы мүмкін. Себебі қазатомпром акцияларына қатысты конверттеу жүруі мүмкін жаңа жылға дейін. Сондықтан алда қайтадан теңгенің күшеюі күтуге болады. Енді көп болмаса да 460 теңгеге дейін. Сонда қазіргі 480 тіпті 490 болса да оған бір қатты уайымдайтын девальвация болады деп ойлайтын қажетті ешқандай бір негіз жоқ. Себебі теңгенің өзінің әділетті фундаменталды курсы, егер мұнайдың қазіргі бағасын 82-85 теңгеге алатын болсақ, осындай болып тұр.